сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі әдебиеттік оқу сабағымызды бастаймыз. Оқу мақсаты шығарманы іштей саналы түрде түсініп, көз жүгіртіп, шолып, түртіп алып, қажетті ақпаратты тауып, белгі қойып, сын тұрғысынан бағалап оқу. Сабағымызды психологиялық ахуалдан бастаймыз. Мейірімді жүрекпен, ақ пейілді тілекпен амандасып алайық, бір жадырап алайық. Шоқан Уәлихановтың халықтың кемеліне келіп өркендеу үшін ең алдымен азаттық пен білім керек деген нақыл сөзі жазылған. Оқушылар, бұл нақыл сөзді қалай түсіндіңіздер? Не туралы айтылған? Азаттық, ашық аспан, жарқын өмір, теңдік, тәуелсіздік және еркіндік. Бұл сөздердің барлығы бірігіп, қандай сөздің мағынасын білдіреді? Дұрыс айтасыздар оқушылар. Бостандық. Бүгінгі сабақта бостандық туралы өлеңмен танысатын боламыз. Шәкәрім Құдайбердіұлы 1858 жылы Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Шыңғыстау бөктерінде дүниеге келді. Ол ақын, жазушы, философ, тарихшы және композитор. 1931 жылы дүниеден озды. Шәкәрім Құдайбердіұлының өлеңдері: бостандық таң атты, шын сырым, жастарға, адам немене, адамшылық, ажалсыз әскер, арман, жастық туралы тағы басқа өлеңдері бар. Сол өлеңдерінің бірі бостандық таң атты. Бостандық таң атты. Бостандық таң атты, қазағым көріңдер. Арғайы басшының соңынан еріңдер. Таң артынан ақиқат күн шығады. Еріншек, жалқаулық әдеттен безіңдер. Арамдық, аразды түбімен жойыңдар. Өтірік, өсекті бір жола қойыңдар. Намыс, жігер бойыңа жиып қайрат. Қажымай, адалдық жағында болыңдар. Бірлік пен талапты еңбекке салыңдар. Өнерлі елдерден өнеге алыңдар. Оқушылар, бостандық таң атты өлең жолдарында қандай жақсы әдеттер және жаман әдеттер айтылған? Дұрыс айтасыздар. Жақсы әдеттерге намыс, жігер, адалдық, бірлік, талап, еңбекқорлық және өнерлі жатады. Дұрыс айтасыздар. Жаман әдеттерге еріншек, жалқаулық, арамдық, араз, өтірік және өсек жатады. Оқушылар, осы жақсы әдеттерді бойымызға жинап, жаман әдеттерден аулақ болайық. Оқушылар, я немесе жоқ ойынын ойнаймыз. Қазір мен сіздерге қойған сұрақтарым дұрыс болатын болса, иә деп жауап береміз, ал егерде дұрыс емес болатын болса, жоқ деп жауап береміз. Шәкәрім Құдайбердіұлы ақын. Дұрыс. Келесі қойылатын сұрақ: жалқаулық жақсы әдет. Дұрыс. Үшінші сұрағымыз: еңбекқорлық жаман әдет. Дұрыс. Келесі қойылатын сұрақ: еріншектік жаман әдет. Дұрыс. Соңғы қойылатын сұрақ: өтірік айту жақсы әдет. Дұрыс. Оқушылар, қойылған сұрақтарға дұрыс жауап бердіңіздер. Үйге тапсырма: бостандық таң атты өлеңін жаттау. Бүгінгі біздің өткен сабағымыз сіздерге ұнады деген ойдамын. Қош, сау болыңыздар.